Қайырлы таң, бас ақпарат арнада 24 кезет таңы, студияда Марал Байғара. Сөз басым дырға айырайық. Су айдындары дронмен бақыланады. Қызылордалық құтқарушылар технологияның көмегіне жүгінді. Қара жолда жазым көп, көлік апаттары жыл өткен сайын артып барады. Бұған себеп не? Қытай әлемдегі ең ірі күн электр станциясын іске қосты. Орталық 9 миллион адамды жыл бойы қуат көзімен қамти алады. Кремний алқабындағы жаңа стартап. Қазақ жастары миграциялық мәселелерді шешуге атсалысады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Дағыстандағы православия шіркеуі мен синагогаға лаңкестік әрекеттер жасалып, соның салдарынан дін және құқық қорғау органдары қызметкерлерінің қаза болуына байланысты Ресей президенті Владимир Путинге көңіл айтты. Қазақстан президенті құқық қорғау жүйесі арқылы жедел іздестіру шараларын жүргізуде көмек көрсетуге дайын екенін жеткізді. Мемлекет басшысы адамзатқа қарсы жасалған мұндай әрекетті үзілді-кесілді айыптайды. Сондай-ақ Біріккен ұлттар ұйымы, Шанхай ынтымақтастық ұйымы және басқа да беделді халықаралық ұйымдар аясында лаңкестікпен күресу үшін көп жақты ынтымақтастықты дамытуды қолдайды. Дағыстанда үш күндік аза тұту жарияланды. Кеше Дербент пен Махачкала қалаларында белгісіз біреулер автомат қаруымен шіркеу мен синагоганы сондай-ақ жол полициясы бекетін атқылаған. Шабулдан соң синагогаға өртке оранды. Террорлық акт салдарынан 15 полиция қызметкері қаза тапты. Ондаған адам жарақат алды. Интерфакстың хабарлауынша осы уақытқа дейін 6 лаңкестің көзі жойылған. Республикада жедел штаб құрылды. Ресейдің ұлттық терроризмге қарсы комитеті Дағыстанда терроризмге қарсы операция режимі енгізілген хабарлады. Республикаға кіру және шығуға рұқсат жоқ. Аймақтағы ахуалға байланысты жергілікті билік өкілдері қала тұрғындарынан үйде болуды, есіктерді жабуды және терезелерге жақындамауды сұрады. Хабарымызды жалғастырамыз. Астанада тағы бір тұрғын үй кешенінен өрт шықты. Оқиға кеше түнде Қошқарбаев көшесіндегі екі мекенжайында болған. 25-ші қабатта орналасқан пәтердің самалдығында салқындатқыш пен заттар жанған. Төтенше жағдайлар министрлігі баспасөз қызметінің мәліметі бойынша құтқарушылар өртті 20 минут ішінде сөндіріп үлгерген. Зардап шеккендер жоқ, қазір өртке не себеп болғаны анықталып жатыр. Мұның алдында Хан Шатыр сауда үйінің жанында орналасқан көп қабатты үй өртенген еді. Астанада демалыс күндері өрт жиіледі. Себебі сенбі күні 26-шы қабатты ғимараттың қасбеті жанған еді. Оқыс жағдай жаңа айттық өткен түні де болды. Жалпы қаладағы биік үйлер қаншалықты төтенше жағдайларға дайын. Қауіпсіздік талаптары сақталған ба? Тұрғындар өрт бола қалған сәтте не істеу керек? Осы және өзге де сұрақтарға Астана қалалық төтенше жағдайлар департаменті мемлекеттік өрт бақылау басқармасы бастығының міндетін атқарушы Ажар Рүстемова жауап береді. Ажар, амансыз ба? Студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе, қалың. Жаңа айтып өттік, жалпы сенбі демалыс күндері Астанада өрт жиіледі. Енді осыған байланысты сұрайтыным, жалпы біз өртке қаншалықты дайынбыз? Өрт бола қалған жағдайда оны сөндіруге әлеуетіміз жете ме? Әсіресе биік ғимараттардағы. Рахмет, сөз бергеніңізге рахмет. Енді Елорда гарнизоны өрт төтенше жағдайларды алдын алу үшін дайындық деп есептеуге болады. Мысалы, бүгінгі күнде жауынгерлік дайындықта бізде 195 арнайы және қосалқы техника бар, және 1000-нан астам адам бар. Енді үйлердамызда бүгінгі күнде 28 метр және одан жоғары 1000-нан астам тұрғын үй орналасқан. Жалпы нақты айтсақ 1045 тұрғын үй бар, 28 метрден жоғары. Жалпы осы биік үйлерде өртті сөндіруге, мысалы, автосатқыштар қолданылады. Осы автосатқыштар және адамдарды құтқаруға да қолданылады. Және айта кетерім, мысалы, барлық биік тұрғын үйлер өртке қарсы жүйесімен жабдықталған. Осыған орай оларда ішкі су құбырлары орналасқан. Осы ішкі су жүйесі өрт сөндіру кезінде нақты қолданылады. Мысалы, осы ішкі су
жүйесі объектіні или тұрғын үйді жауабалау сәтінен бастап қамтамасыз етіледі. Сенбі күні 26 қабатты үйдің қасбеті жанып кеткен еді. Өрттің шығуына не себеп екені анықталды ма? Бүгін күнде бізде екі себебі анықты қойылды. Біріншісі бұл дәнекерлеу жұмыстарын жүргізу кезінде өрт қауіпсіздігін бұзушылығы. Және отпен абайсыз болу деп айтуға болады. Екі себебі, мысалы, нақты көзделуде. Бүгінгі күнде осы өрт бойынша қылмыстық іс қозғалуда. Жалпы іс-шаралар аяқталғаннан кейін нақты ақпаратты берет деп міндеттемін. Осы кезінде көпқабатты үйлердің сырты жанғыш материалдармен қапталмайды деген талап болған еді. Қазіргі жағдай қалай, ол талап сақталған ба? Әрине осы талап сақталады. Мысалы, өрт қауіпсіздік қойылатын жалпы талап, талаптар регламентіне назар аударсақ, 50 метрден жоғары биік қабаттардың тұрғын үйлердің сыртын жанғыш материалмен қабаттауға жол берілмейді. Нақты 50 метрден кем тұрғын үйлердің ғимараттардың сыртқы қабақтарын қапта жану қиын материалдар қолданылады. Нақты осы талап бар, және үйлерді пайдаланған, мысалы, барлық объектілерді пайдаланған кезде осы талапты сақтау және сақтау міндетті. Жалпы жыл басынан бері Астана қаласын алатын болса, қанша өрт болды, және енді кейін сіздер тергеп тексересіздер ғой. Негізгі себебі неде? Жалпы мысалы елордамызда осы бүгінге дейін 350-ден астам өрт тіркелді. Енді биік үйлерде мысалы 56 өрт тіркелді. Өткен жылмен салыстырсақ 37 өрт болды. Сіз өзіңіз байқап тұрсыз, енді 45%-ға осы биік үйлерде өрттің саны өсті. Негізгі енді осы тұрғын үйлердің шыққан өрттің себептері бұл электр жүйелерінің ақаулығы. Және электр құралдарын, жүйелерін пайдаланған кезде инструкция дейміз қой, я, сол талаптарды бұзу. Және де мен жаңа жоғары айтып кеттім ғой, оты дәнекерлеу жұмыстар жасағанда өрт қауіпсіздікті бұзу себептері болып анықталады. Және отпен абайсыз болуы. Мысалы, жыл басынан бізде 8 тұрғын үй сол өрт қауіпсіздік бұзушылық бұзғаны үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 56 оқиғадың ішінде. Енді бізде тұрғын үйлердің астында бірінші қабатында әсіресе коммерциялық нысандарда орналасқан. Ұзақ уақытқа дейін оны тексеруге мораторий болған еді, бірақ биыл алынып тасталды. Осыдан кейін қанша осындай коммерциялық нысан тексерілді, жалпы тексерілді ма? Иә, дұрыс айтасыз, бізде 4 жылдың ішінде мораторий болды, нақты көбінесе шағын және кіші бизнеске. Енді бізде жалпы 2003 жылы кәсіпкерлік кодекске жаңа регуляторлық политика дейміз қой, сол көбінесе өзгерістер енгізілді. Бүгін күнге мысалы жалпы Астана бойынша 450-ден астам объект тексерілді. Соның ішінде тек қана 25% мысалы бизнеске жатады. Ал нақты қазір барлық шағын бизнесті тексеріп жатыр деп мен сізге айта алмаймын, өйткені ол жоспар ретінде құрылады, және сол жаңа регуляторлық политика бойынша олар енді поэтапно деп жоспарға енгізіп тексеріспен қамтылады. Бірақ та біз енді өртін алу мақсатында осы объектілерде профилактикалық жұмысты өткіземіз. Сол көбінесе нұсқаулықтар, дәрежелер және ақпаратты таратып, және бұқаралық ақпарат құралдары арқылы сол қарапайым өрт қауіпсіздік ережелерін талаптарын жеткізуге тырысамыз. Енді мына 26 күні болған өрт келсек, ол көп қабатты үйде болды. Дабыл ойнатылды ма? Тұрғындарға белгі берілді ме? Сенбі күні шыққан өрт айтып тұрсыз, иә. Мысалы, осы үй
өрт сөндіру дабылымен қамтылған. Сол өрт шыққан жағдайда, шыққан кезде өрт сигнализациясы жұмысына келді. Бұны сұрап отырғаным, өйткені жасырын емес, енді Астананың көп үйлерінде, мысалы, ол көп үйлердің дабылға қосылмаған, өрт қауіпсіздігі сақталмаған. Жай тұрғындар бұны білген кезде қайда хабарласу керек? Және сіздердің тараптарыңыздың қандай жұмыстар атқарылады? Тек қана айыппұл жазып бересіздер ме? Әлде дабыл жүйесі орнатылғанша, өрт қауіпсіздігі толық сақталғанша қадағалайсыздар ма? Негізі, мысалы, біздегі орналасқан тұрғын үйлер тексеріспен қамтылады, ол жоспар бойынша қамтылады. Егер де тұрғын үйінің өрт қауіпсіз жағдайын тұрғындар білгісі келсе, олар нақты төтенше жағдайлар департаментіне және олардың аудандық бөлімшелеріне өтініш ретінде хабарласуға болады. Әрине, біз осы өтінішті қарастырып, сол объектілерге, тұрғын үйлерге шығып, консультация дейміз қой, дәріс беріп, егер де өрт қауіпсіздік бұзушылықтар болса, солардың жою жолдарын түсіндіріп айтып береміз. Ал тексеріс барысында, мысалы, біз енді жаңа регуляторды политика дедік қой, мысалы, біз жаза қолданбаймыз. Біз актімен ұйғарымдаманы береміз, және орындау мерзімін нақты көрсетіп. Егер де осы ұйғарымдамада көрсетілген уақытта тұрғын үйде анықталған бұзушылықтар орындалмаса, сонда ғана біз сот арқылы жаза қолдануға мүмкіндігін сізде бар, деп айтуға болады. Және сіз жаңа айтып кеттіңіз ғой, мысалы, өрт шыққан жағдайда қайда хабарласуға болады деп. Біріншіден, жалпы тұрғындарға айтып өтіңізші, қауіпсіздік ережелерін қалай сақтауымыз керек, ол ең алдымен қандай қауіпсіздік шаралары, мысалы, өйткені қазір Астанада өте күн ыстық. Тек қана Астанада емес, енді жалпы ел бойынша күн ысып тұр. Осындай жағдайда қандай қауіпсіздік шараларын сақтауымыз керек? Мысалы, мына Қошқарбаева 2-де шыққан өрт кондиционер тұрған жерден шығыпты. Осы кондиционерді қолданған кезде қандай қауіпсіздік шараларын сақтауымыз керек? Енді біріншіден, бұл электрожүйесін нақты инструкцияға сәйкес пайдалану. Біріншіден, енді жалпы 75% өртін шығады себе бұл электр жүйелеріне келеді. Сондықтан бірінші осыған назар аудару. Екіншіден, енді алтын ереже деп мен айтам, үйден шыққанда, жұмыс орнынан шыққанда электр жүйені өшіруге міндет. Біз деп айтуға болады. Екіншіден, мысалы, тұрғын үйлерде барлық объектілердеміз қой, өрт қауіпсіздік режимі или тәртібі де бар, соны сақтауға жет. Мысалы, көбінесе қазір жаз мезгілі, балкондарымыз ашық, балкондарымызда темекі шегуге тыйым салынады, өйткені тұтықтары астына лақтырған кезде темекінің тұқылы астына түсіп кетіп мүмкін, сондықтан да өрт шығуы мүмкін. Сол негізі көбінесе бұл электрожүйесіне назар аудару және отпен абайсыз болу. Осыған халықтың назарын аударам. Ал егер де өрт шыққан жағдайда бірінші әрекет ол 101 және 112 телефон арқылы хабарласу қажет. Енді ең маңыздысы өрт шыққан жағдайда бұл адамның өмірі. Сондықтан сіздер өз өміріңізді құтқару үшін эвакуациялау жолдарымен сол өрт жерінен шығу қажет деп назар аударам. Демалыс күні өрт шыққан биік ғимарат дегенмен де одан да биігі бар Астанада. Енді әлеуметтік желідегі жазбаларды оқып отырсаң, көбісі айтады, неге тікұшақты қолданбады, су жеткіліксіз ғой ананың деген сындар айтып жатыр. Осы тұста айтып өтіңізші, жалпы бізде Астанада тікұшақ бар ма өрт сөндіруге? Әрине бар, бірақ та осы өртті алсақ, мысалы, биік ғимараттарды өрттерді сөндіру үшін сорғы өнімділігі жоғары автоцистерналар қолданылады. Бізде, мысалы, Астана гарнизонында осындай автоцистерналар бар. Мысалы, енді техникалық жағдайын сипаттасына назар аударсақ, ол секундасына 70 литр су беріп, есептесіне 30-35 қабатқа дейін жүзеге асырады. Және мен жоғары айтып кеттім ғой, барлық биік объектілер өртке қарсы жүйелермен қамтылған. Сондықтан осында биікті
ғимараттарда, жоғары қабаттарды өрттерді сөндіру үшін ішкі су жүйесі қолданылады. Ол, мысалы, объект жобалаған бастаған кейін қамтамасыз етіледі. Жақсы, студиямызға келіп, сұрақтарыңызға жауап бердіңіз. Үлкен рахмет. Бізде қонақта болған Астана қалалық төтенше жағдайлар департаменті мемлекеттік өрт бақылау басқармасы бастығының міндетін атқарушы Ажар Рүстемова болды. Жалғастырсақ. Өрттің бір себебіне күннің ыстығы мен желдің де күшеюі себеп. Қаладағы жұрт аптығып жатқанда даладағы ел қайтпек. Қазгидрометтің мәліметі бойынша Атырау, Маңғыстау өңірлерінде ыстықтың салдарынан жоғарғы өрт қаупі бар. Сонымен бірге біраз аймақта найзағай ойнап, жауын жауып, жел күшейеді. Енді алда күн райы қалай құбылады, оның анық-қанығын Қазгидромет мекемесінің жетекші инженер-синоптигі Мақпал Ботаевадан білетін боламыз. Мақпал, амансыз ба? Естіп тұрсыз ба мені? Сәлеметсіздер ма? Естіліп тұрсыздар? Алдағы күн райы қалай болады? Маусым айының соңғы аптасы еліміздің басым бөлігінде тұрақсыз ауа райы болжанып отыр. Әсіресе батыс және солтүстік өңірлерде жаңбыр жауып, найзағай ойнап, жекелеген өңірлерде қатты жаңбыр жауып, дауыл болып және бұршақ болу қаупі бар. Сондай-ақ желдің күші күшейеді, дауыл болады. Бұның себебі территориямызға Скандинавия аралдарынан келген ылғалды циклонға байланысты. Дегенмен де осы аптаның ортасында еліміздің оңтүстік, орталық және шығыс өңірлерінде жоғары қысымын алабына байланысты жауын шашынсыз ауа райы күтіледі. Ал енді температура келетін болса, жауын шашынды ауа райына қарамастан еліміздің басым бөлігінде күн ыстық. Дегенмен де мына осы еліміздің батыс өңірлерінде кешеден бастап қатты ыстық, аптап ыстықтың беті қайтты. Атап айтсақ, Атырау және Батыс Қазақстан облыстарында түскен жаңбырға байланысты және мына антициклон келіп атқан циклонның ықпалына байланысты ауа температурасы біршама төмендеді. Және алдағы күндері бұл өңірлерде әлі де ауа төмендей береді. Ауа температурасы бүгін Батыс Қазақстан облысында 20-28 градус болса, ал енді 26 маусым күні 17-25 градус шамасында болады. Енді яғни батыс өңірінің температурасы Мақпал, батыста күн шыжып тұрған еді, беті қайтты деп жатырсыз ыстықтың, ал оңтүстікте, өйткені ол жақта күн күйіп тұр, 37-39 градус ыстық деп жатыр. Ыстықтың беті қашан қайтады, оңтүстікте жауын шашын күтіледі ме? Оңтүстік өңірлерде алдағы күндері тек Жамбыл, Алматы және Жетісу облыстарының таулы және тау беткейлі аймақтарында, тауға жақын аймақтарында өткінші жаңбыр болып, найзағай дауыл болу ықтималдылығы бар. Дегенмен де бұл өңірлерде ыстықтың беті қайтпайды. Керісінше, осы аптаның ортасында Қызылорда облысында 39-44 градусқа дейін, Түркістан облысында 38-43 градусқа дейін, және де Алматы Жамбыл облыстарында 35-40 градусқа дейін ауа температурасы жоғарылайды. Яғни бұл ауаның температурасы. Демек, алдағы 2-3 күнде бұл аймақтарда жауын шашын жаумайды, иә? Ал шығыста күн райы қалай болады? Жауын шашын жауғанмен де ол өткінші жаңбыр найзағай түрінде қысқа уақытқа жауып кетеді, бірақ жаңағы күннің ыстығы, аптап ыстығы әлі басылмайды. Ал шығыста күн райы қалай болады? Шығыс өңірлерде де қазіргі таңда жауын шашынсыз, алдағы 2 күнде біз жаңбыр күтіп отырмыз. Абай және шығыс Қазақстан облыстарында дегенмен бұл жаңбырды ыстықтың бетін қайтаруға көмектеспейді. Яғни ол өткінші жаңбыр болады, найзағай дауыл болып соғып кетеді, артынан күн қайтадан ысиды. Бұл өңірлерде Абай облысын атап айтатын болсақ, Абай облысында түнгі уақыттарда 17-25 градус шамасында, ал күндізгі уақыттарда 34-39 градустан осы аптаның ортасында Абай облысының оңтүстігінде 41 градусқа дейін ауа температурасы көтеріледі. Ал шығыс Қазақстан облысында алдағы күндері түнгі уақыттарда 18-23, орманды таулы аудандарда 13 градус болса, ал күндізгі уақыттарда 30-39 градус шамасында, аптаның ортасында
Шығыс Қазақстан облысының оңтүстігінде 41 градусқа дейін көтеріледі. Мақпал, енді аптап ыстықта өрт қаупі де туады. Қай өңірде өрт қаупі жоғары? Қазіргі таңда өрт қаупінің ең жоғарғы төтенше өрт қаупі батыс аймақтарда болған, жауып кеткен жаңбырға байланысты және алдағы күтілетін жаңбырларға байланысты бұл өңірлерде өрт қаупі біршама сейіледі. Дегенмен де әлі де өңіріміздің оңтүстігінде, орталығында, шығысында төтенше өрт қаупі сақталып отыр. Бұл және Қызылорда, Абай облысы, Қызылорда облысы, Ұлытау, Қарағанды, Түркістан, Алматы және Жамбыл облыстарында. Сондай ақ Ақтөбе облысының оңтүстігі, Қостанай облысының оңтүстігі және де осы аптаның ортасында, яғни 27 маусым күні Ақмола облысының оңтүстігінде, батысында, солтүстік Қазақстан облысының оңтүстігінде, батысында және Павлодар облысында төтенше өрт қаупі күшейеді деген болжамымыз бар. Жақсы, Мақпал, жауабыңызға рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған Қазгидромет мекемесінің жетекші инженер-синоптигі Мақпал Ботаева болды. Хабарымыздар қарай жалғастырсақ. Балаға абай болайық. Қызылорда су жағасына түн жамылып келетіндерді дронмен аңдай бастады. Өйткені жыл басынан бері өңірде 10 адам суға кетсе, оның 8-і бала. Осы себепті үздіксіз рейд жүріп жатыр. Рейдке әріптесім Нұрлан Жақыпбеков те шығып, жағалауды шолып шықты. Маусым айы басталғалы Қызылордада ауа температурасы 40 градустан төмендемей тұр. Дәл осындай кезде тұрғындар Сырдарияның жағасына келіп саяз дейтіні белгілі, бірақ демалыстың барлығы бірдей көңілді аяқталмауы мүмкін. Мәселен, биыл жыл басынан бері 8 бала суға кетіп қаза тапты. Бірер күн бұрын жағажайға саяхаттап барған отбасының бір баласы Қамбаш көліне батып кетті. Жалпы жаз басталғалы өңірде 4 баланың өмірін тілсіз жау жалмаған. Екі бала Ягодка саяжайында суға кетті, 9 оқитын. Осыдан бір апта бұрын Шиелі ауданы Қанқожа көлінде Байгом станциясында көлде демалу кезінде 9-ші класс оқитын бала суға кетті. Және бүгін Арал ауданы Қамыстыбас көліндегі Аққұмшық саяжайында жағажайында гидроциклмен суда жүзу кезінде аударылып 5 жасар қыз ата-анасымен бірге серуендеуге шыққан 5 жасар қыз суға кетіп отыр. Суға шомылу маусымы басталғалы құтқарушылар тәулік бойы өзен көлдер мен су арналарын бақылауға алды. Ол үшін күн сайынғы кезекшілікке 100-ге жуық қызметкер жұмылдырылады. Дегенмен ескертуді елегісі келмейтіндер аз емес, тіпті түн жамылып рұқсат етілмеген жерлерде суға сүңгитіндер де кездеседі. Оларды анықтау үшін қою қараңғыда да көру мүмкіндігі бар арнайы дрон құрылғылары қолданылады. Бұның биіктігі 3 километрге шығады. Ұзақтыққа 5 километр, ал 3 километрге ұшқаннан кейін видімізді 22 километрге дейін көре алады адамды. Және бұл құрылғыда түнгі мезгілде адамды қоңыр свет ретінде көрсетеді. Сол кезде түнгі адамның суға түсіватқан мезгілін көруге болады. Дронның көмегімен бір түнде орта есеппен судағы қауіпсіздікті сақтамаған 10-нан астам дерек тіркеледі екен. Оларға заң аясында айыппұл салынады. Құтқарушылар тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын да жүргізуде. Тыйым салынған жерлерде суға шомылудың соңы орны толмас қайғыға ұрындыруы мүмкін екенін үнемі ескертеді. Нұрлан Жақпек, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Бәйділдаев, Қызылорда облысы, 24 KZ. Басты ақпараттық арнада 24 KZ таңы хабарымызды жалғастырамыз. Қара жолдың бойында жазым көбейіп барады. Өткен 4 айда 4000-нан аса көлік апаты болған. Былтыр осы уақытта бұл көрсеткіш 3353 еді. Сөйтіп бұған кінәлігім жайдақ жол ма, өкпек жолаушы ма? Оны тілшімізден білейік. Көлік көбейген сайын жол көлік апаты да артып барады. Қара жол қателікті кешірмейді, жауапкершілік жүгі басым. Алайда оған алаңдамайтындар көп. Былтыр белгісіз адам халыққа қызмет көрсету орталығының мәліметтер базасын бұзып, теориялық және практикалық емтихан тапсыра алмағандарға 35 жүргізуші куәлігін заңсыз алып берген. Сот ісінде жауап бергендердің бірі емтиханнан өте алмағанын, екінші рет тапсырмай, кейін осылай сатып алғанын айтқан. Сложнее всего это переучиться. Ең қиыны қайталап оқып үйрену. Оқуға келген адамдардың көбі көлікті айдай алғанмен ережені білмей жатады. Рөлді қалай ұстау қажет, қалай бұрылу керек,
жол белгілері нені білдіреді. Осындай сұрақтарға жауап бере алмайды. Көбі мен білемінге салып, қайта оқуға ерінеді. 2022 жылы 14834 жол көлік апаты болып, 1893-де адамдар көз жұмған, оның 12876-сына көлік жүргізушілері кінәлі, 422-сіне жаяу жүргіншілер себеп болған. Жол көлік апаты жиі болатын өңірлер бірінші Алматы қаласы, кейін Алматы облысы мен Жамбыл облысы тұр. Ал 2023 жылы 15886 жол көлік апаты тіркелген, оның 1984-де адам опат болды, 14128 не көлік жүргізушісі кінәлі, ал 618-і жаяу жүргіншілердің кесірі. Жол апаты көп орын алған өңірлердің үштігі өзгеріссіз. 2024 жылдың 1-ші 90-ында 4000-нан астам көлік апаты тіркелсе, оның 284-інде адамдар жазым болған, ал жиі апат болатын өңірлерге Маңғыстау облысы қосылған. Талдауға сүйенетін болсақ, негізі жалпы жол апаттарының басты себептері ол қарапайым қағидаларды сақтамау. Әрине, жылдардың арасында айтатын болсақ, кішкене өсімдер байқалады, бірақ жалпы адам өлімінің, адам шығымының саны 4000-нан 2000-ға азайды деп айтуға болады. Жол көлік оқиғаларында қаза болатын адамдардың саны әлдеқайда азайған. Сондай ақ жол бойында көліктің малға соқтығысуынан Алматы мен Түркістанда жол апаты жиі болады. 2022 жылы осы факт бойынша 167 оқиға тіркелсе, оның басым бөлігі Алматы мен Түркістанда болған. Былтыр 160, өткен 4 айда 29 көлік апаты тіркелсе, оның көбі тағы да осы екі облыста орын алған. Республикалық жолдарда үй жануарларынан жол апаты санын азайту үшін біз 1500 шақырымды арнайы бөгет орналастырдық. Сетка бар ғой. Сетка қойылды, 113 мал айдайтын айналмалар қойылды. Бұның барлығы бүгін күні біз барынша мынау үй жануарлардың салдарынан жол көлік оқиғасын азайту үшін жасалуда. Жыл басынан бері жол жүру қағидаларын бұзу бойынша 4 700 000-нан астам оқиға тіркелген. Оның ішінде көлікті мас күйінде айдаған 10 000-нан астам жүргізуші айыппұл төлеп, жүргізуші куәлігінен айырылды. Ал қарама-қарсы бағытқа шығып, ережені бұзған 4000 жүргізуші енді көлікті 6 ай басқара алмайды. Зарина Капақылбек, Есімсейітов, 24 кезет. Жол жүрдің екен, темір тұлпарыңды сайлап шық. Көлік жаңа болса жүн, ескісін қайтеміз. Бұл үшін аратура техникалық байқаудан өткізіп тұрған дұрыс дейді мамандары. Ал көліктің алдымен қай жер сыр береді, оны Нұрғанат Қанапиядан білейік. Бұл техникалық байқау орталығы жылына жүздеген көлікті сынақтан өткізеді. Айнасынан бастап түтіндегі зиянды қалдық мөлшеріне дейін тексереді. Көбінесе тежегіштен кемшілік табамыз дейді мамандар. Көбінесе машиналардың ақаулықтары ол тормоз жағынан алып келеді. Тормоздың біз тексертін істеген кезде, егер тормоздың қараймыз, тормозды жақсы істеп тұрса, ручник жағын қараймыз, қалай ұстап тұрғанын. Көбінесе ақаулық тұрып кеткен ол габаритіне алып келеді. Габарит артқы тормозы жанбайды. Өзіңіз білесіз, артқы тормозы жанбаса ол өте қауіпті. Өйткені алдыңғы машина тормоз бергенін сіз артқы машина көрмейді. Әрине, қауіпсіздік үшін тежегіште ақау болмауы керек. Жүргізушінің айналаны кедергісіз көргені де маңызды. Машинаның сыртқы көлігінің несіне де қараймыз. Қандай жағдайда екенін, өз машинаны көріп тұрғаныңыздай, ол сыртқы бет-бетіндегі айнезіне қараймыз, терезесіне. Ол терезе сынық болған кейін біз мұнан ішіні бізден өте алмайды. Себебі айнегі сынық болып тұр. Бұл машинаны біз тек қана бере алатынымыз, айта алатынымыз шындысын алмастырып келу керек. Көлігінен кінәрат табылған адамға 10 күнге анықтама беріледі. Осы уақытта көлігін жөнді білгеруге тиіс. Кейінгі кезде көліктердің техникалық жағдайына қойылатын талаптар күшейді. Соның арқасында жыл басынан бері көліктегі кемшіліктен болатын апат тіркелген жоқ. Биылғы 5 айда көлік құралдарының техникалық жағдайы және жабдықталуының сай болмауына сәйкес жол апаттары тіркелмеген. Бірақ былтырғы есепті мерзіммен салыстыратын болсақ, былтыр 5 жол көлік оқиғасы тіркеліп, онда бір адам қаза тауып, 11 адам әртүрлі дене жарақатын алған. Қазір шыққанына 7 жыл толмаған көліктер техникалық байқаудан өтпейді. Ал жолаушылар мен қауіпті жүктерді тасымалдайтын көліктер жарты жыл сайын тексеріледі. Дегенмен көліктерге қойылатын талаптарды әлі де күшейту керек дейді ұлттық аккредиттеу орталығы комиссиясының хатшысы Айдос Құлмағанбет. Түркия елі, Еуропа елдерін ала кететін болсақ, олар жаңағы автокөліктің сапасына қатты мән береді. Ол жағында мысалы үшін, егер де автокөліктің техникалық бақылауы бір жерде түзу болмаса, олар ол автокөлікті өз мемлекеттерінде жүргізбейді. Былай айта кететін болды.
Ал біздің Қазақстан республикасын ала кететін болсақ, кейбір жерлерде ескі көліктерді көріп жатасыздар. Сонда ескі көліктерді өткізбеу керек. Техникалық байқау орталықтарының жұмысын мемлекет бақылайды. Бүгінде елде 950 техникалық байқау операторы бар. Жыл басынан бері тексеру барысында 270 қателік жіберген анықталды. 8 миллион теңгеге жуық айыппұл салынды. Нұрханат Қанапия, Арыстанбек Оспанов, 24 кезет. Жол көлік оқиғасына басты себепкер жүргізуші ғана ма? Жолдың сапасы мен техниканың жайын кім зерттеп жатыр? Техникалық байқау шарттар қандай? Осы және өзге де сауалдарға ұлттық аккредиттеу орталығы әдіснама және нормалау департаментінің басшысы Алмат Орынғалиұлының өзінен сұрап білмекпіз. Алмат, амансыз ба? Студиямызға қош келдіңіз. Жаңа әріптесім бейне материалды айтып кетті. Жаңа көлікке 7 жылға дейін техникалық тексерудің қажеті жоқ деп. Осы қаншалықты дұрыс деп есептейсіз? Енді бұл мәселе бойынша біз жалпы шетелдің тәжірибесі бар, өзіміздің субъективті көзқарасымыз бар. Яғни автокөлік құралдары 7 жыл техникалық байқаудан өтпеу мүмкіншілігі тек қана апат болмаған, жол апатына түспеген жағдайда. Немесе тағы да басқа ақаулықтар көлік құралында болмаған жағдайда осы 7 жыл мерзімі сақталуы мүмкін деп есептейміз. Бірақ алайда Европа мемлекеттерінің тәжірибелеріне қарайтын болсақ, және де басқа мынау Түркия мемлекетінің тәжірибесіне қарайтын болсақ, жаңа автокөліктер 3 жыл мерзімде техникалық байқаудан өтпеуіне мүмкіндік беріледі. Алайда көлік жаңа болған жағдайда, иә? Көлік жаңа болған жағдайда салоннан алып, оны қолданысқа алған күннен бастап 3 жыл ішінде техникалық байқаудан өтпеуге мүмкіндік беріледі. Алайда егер де осы 3 жыл аралығында жол апатына ұшыраған болса, шасси немесе тағы да басқа қауіпсіздік құрылғыларына зақым тисе, ол 3 жылдық мерзімнен алынып тасталынады. Яғни бұл жерде біз жалпы айтып кететіміз, бірнеше құзыретті органдар жұмыс істеуі тиіс. Яғни бүгінгі таңда алатын болсақ, жол апаты орын алды. Яғни сол жол апаты орын алған күні ол апат туралы ақпарат сол уақытта жазылып, белгілі бір жүйеге енгізілуі тиіс. Ал елімізде қалай? Мысалы, 7 жылға дейін, егер де көлік су жаңа болса, онда 7 жылға дейін техникалық байқаудан өтпесе болады. Ал егер де жол көлік оқиғасына түссе, жаңағы сіз айтып өткен... Енді біздің Қазақстан тәжірибесі бойынша өзіміздің енді жүргізуші ретінде алып қарастыратын болсақ, жалпы жол апатына түскен жағдайда адамдар көліктерін қалпына келтіреді, ары қарай жүре береді. Яғни осы 7 жыл мерзім сақтала береді. Оған белгілі нормалар жоқ. Яғни бұл мәселені сіз айтып отырғандай дұрыс күшіне енгізу үшін бізге кейбір нормаларды қайта қарастырып, осы мәселені ойластыру. Енді ескі көліктер жылына бірақ рет тексерістен өтеді екен. Осы жеткілікті ме? Өйткені өзі де тозған көлік, мысалы, тексерістен өтіп барып, олар ары қарай да сынып кетуі мүмкін. Осы бір жыл жеткілікті ме ескі көлікке? Енді айтып кететін болсақ, көлікті қандай адам, қандай мақсатта өзі эксплуатация жасады дейік, мысалға. Егер де көлік таксиде қолданылатын болса, өзі жеке үй шаруаларына қолданылатын болса, бұл әртүрлі кезеңдерді қарастыру керек. Яғни шетелдің, қайтадан шет мемлекеттерінің тәжірибесі бойынша таксиге қолданатын көліктер техникалық байқау өту ара қашықтығы өте аз. Яғни ол адам қауіпсіздігімен байланыстырады. Жеке меншік көліктер үй шаруашылығында, үйге, бала-шағаға қолданатын көліктер 2 жылда бір рет өтеді. Яғни бұл жерде мен айтып кететін бір басты мәселе қолданылатын көлік құралдарына қолданатын саймандардың сапалылығы. Ең басты көңіл аударуымыз керек. Яғни сіз айтып кеткенде, бүгін техникалық байқаудың өтті, ал алдында мүмкін техникалық көмек көрсету қызмет станциясында жаңа құрылғыны орнатып, техникалық байқаудың өтті, ол техникалық байқаудың өткеннен соң, мысалға, сапасыз құрылғы болған себептен ол ақаулыққа қайтадан ұшырауы мүмкін. Сол себеп ең басты мәселе бұл, және жай ғана техникалық байқау сөз емес, ал сапалы құрылғылардың, сапалы қосымша қосалқы бөліктердің келуі елімізге.
Жаңа әріптесінің бейне материалында айтып кетті, кейінгі кезде көліктердің техникалық жағдайына қойылатын талаптар күшейді деп. Осыны айтып өтіңізші, қандай талаптар бұрын қалай еді, не қалай күшейді, не өзгерді? Енді біз ұлттық аккредиттеу орталығы ретінде көлік министрлігімен тығыз жұмыс жасап жатырмыз. Қазіргі осы жаңа идеяларды іске асыру мақсатында алдыңғы жылдары WhatsApp арқылы немесе басқа да мессенджерлер арқылы техникалық байқауды өтіп жатқан адамдар болды. Photoshop-тың көмегімен тағы да басқа. Бүгінде бұған кішкене құзырлы органдар тарапынан тосқауыл қойылып, яғни нормалар бекітілді, техникалық байқаудың өткізетін кезеңі уақыты, иә, мысалға бір автокөлікке мысалға 15 минут берілсе, яғни бұл техникалық байқау орталығы күніне қанша автокөлікті техникалық байқаудан өткізе алатынына тәртіп қойылды. Яғни бұған дейін өздеріңіз білетіндей бір көлік құралын тексеретін техникалық байқау орталығы күніне 100-ден астам, 200, 300, 500-ге шейін беріп тастаған, одан да көп шығар мүмкін. Біздің білетін ақпараттар бойынша сондай ауқымда протоколдар беріп тастаған. Енді осы техникалық байқау орталықтарына келекші, олар қаншалықты жиі тексерілет, ел бойынша жалпы 950 техникалық байқау операторы бар екен. Оларға қойылатын талаптар бар ма? Кім тексереді олардың жұмыстарын? Енді бұл қалай тексерілетінін мен жалпы оған жауап бермей қойын, бұған өзі белгілі құзырлы органдар бар. Біз өз тарапымыздан ұсынып жатқан мәселе бұл техникалық байқау орталықтарын инспекциялық орган дәрежесіне көтеру. Яғни шетелдік, әлемдік тәжірибе бойынша 17020 стандарты бар, ISO 17020 инспекциялық органдарға талаптар деген. Сол стандарт талаптарына сәйкестендіріп, техникалық байқау орталықтарын мынау Европа елдеріндегіндей, Түркия мемлекетіндей деңгейге көтеріп, инспекциялық орган қылсақ деп. Ол инспекциялық орган болған күні біздің ұлттық аккредиттеу орталығынан аккредиттеуден өтуі тиіс болады, және де аккредиттеу талаптарына сәйкес 5 жылға берілген аттестат, аккредиттеу аттестатын арасында бұл белгілі бақылаулардан өтуі тиіс болады. Өйткені мысалы біз көшеде жиі көреміз, машинеден көк түтін шығып жатады. Бірақ құжатын қарасаң, барлығы дұрыс, техникалық талаптарға сай, өйткені қолында қағаз бар. Болашақта мысалы осындай қағазды берген, рұқсатнаманы берген, барлығы жақсы деп көрсеткен техникалық байқау орталықтары лицензиясынан мысалы тартып алу жағы қарастырылады ма? Жалпы бұл керек па, қалай ойлайсыз? Біз жалпы аккредиттеу тарапынан қарайтын болсақ, оларға аккредиттеу аттестаты беріледі, аккредиттеу беріледі жалпы. Егер де басқа құзырлы орган немесе басқа да көлік жүргізушілері шағымданған жағдайда, ол техникалық байқаудан өткізген техникалық байқау орталығының аттестаты қайта алынуы тиіс. Яғни егер аккредиттеу орталығымен және де басқа да құзырлы органдармен техникалық байқаудың дұрыс өткізілмегені анықталған жағдайда аккредиттеу аттестатынан айырылуы тиіс. Жақсы, студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Бізде қонақта болған ұлттық аккредиттеу орталығы әдіснама және нормалау департаментінің басшысы Алмат Орынғалиұлы болды. Хабарымызды әрі қарай жалғастырсақ. Дүние жүзінде әр минутта екі адам жол апатынан опат болады. Бұл Біріккен Ұлттар ұйымының есебі. Мамандар өлімге немесе ауыр дене жарақатына келген кез келген жол апатының алдын алуға болушы еді дейді. Өйткені жолдағы қайғылы оқиғалардың 94% адамдардың абайсыздығынан болады. Өзекті тақырыпқа шарттар апайдарында Ернат Мелсода тоқталмақ. Ернат, қайырлы таң, сіздің өзіңізде. Қайырлы таң, Марал. Әлемдегі жол көлік оқиғалары өлім жітімге себепті жағдайлардың ішінде 8-ші орында екен. Қайғылы оқиғалардың көбі жүргізушілердің кінәсінен болады. Толығырақ шартарапты айтамын. Біріккен Ұлттар ұйымының есебінше жыл сайын көлік апатынан 1 миллион 19 мың адам көз жұмады. Яғни күніне 3200 кісі жол бойында ажал құшады. Дөңгелек астында жан тапсыратындардың әр 5-шісі бала. Жалпы жылына 240 мың жас ұрпақ жол көлік апатында қыршын кетеді. Сондай-ақ 50 миллион адам тірі қалса да
ауыр жарақат салдарынан өмір бақи мүгедек болып қалады. Жол көлік оқиғалары дөңгілік арқылы өлім тарататын індет сияқты қатерлі нәрсе. Жол көлік апаты отбасыны негізгі асыраушысынан айырып, тұтас әулетті кедейліктің шыңырауына тастай алады. Мемлекеттер бірінші кезекте жолдарды жөндеуі керек. Көбіне жол көлік оқиғасынан оған кінәлі жүргізушілер емес, көлденең адамдар қазаға ұшырайды. Жазатайым жан тапсыратындардың 30% жолаушылар, 23% жаяу жүргіншілер, 21% мотоцикл айдайтындар, ал 6% велосипед, 3% электр скутер мінгендер. Өлім жетім статистикасын аймақтарға бөлсек, мынадай көрсеткіштер шығады. Жолдағы қайғылы оқиғалардың 28% оңтүстік шығыс Азия елдеріне тиесілі, 25% тынық мұхитының батыс бөлігіне тән. Африка құрлығында 19, Солтүстік Америкада 12%. Ең төменгі көрсеткіш Жерорта теңізі және Еуропа аймағында екен 5%. Экономикалық зардабына үңілсек, жол көлік оқиғаларын орташа алғанда жалпы ішкі өнімнің 3% қысқарады. Бұл көптеген мемлекеттердің қорған саласына бөлетін бюджет ақшасына тең көрсеткіш. Әлемдегі барлық көліктің 1% кедей елдерге тиесілі. Бірақ жол апатының өлімге әкелу мүмкіндігі дамыған мемлекеттерге қарағанда табысы төмен елдерде 3% жоғары. Сарапшылардың айтуынша, жол апатына негізгі 3 себеп бар. Олар жылдамдықты арттыру, мас күйде көлік басқару және жүргізушінің басқа нәрсеге алаңдап жолға қарамауы. Мәселен, ақшыта ішіп алған жүргізушілер жылда шамамен 14 мың адамды қағып өлтіреді екен. Мендегі ақпарат осымен тәмәм, сөз сізде, Марал. Ақпаратыңызға рахмет, Ернат. Хабарымызды ары қарай жалғастырсақ. Спорт жаңалықтарына ойсақ. Германия мен Швейцария плей-оффқа шықты. Футболдан Европа чемпионаты жалғасып жатыр. Жарыстың кезекті күні А тобындағы шешуші матчтар өтті. Франкфурт қаласында Германия мен Швейцария кездесіп 1-1 есебі тіркелді. Ал Штутгарт қаласында Венгрия мен Шотландия құрамалары ойнап, алғашқысы 1-0 есебімен жеңіске жетті. Сәйкесінше Шотландия үшін биылғы Европа чемпионаты аяқталды. Ал енді отандық спортқа қатысты нендей жаңалық бар, оны әріптесім Аслан Қаженов айтып береді. Аслан, тізгін өзіңізде. Рахмет, Марал. Алдағы минуттарда жалғастырам. Тарихи жетістік. Қазақстандық сұрмергендер алғаш рет әлем кубогында топ жарды. Садақ ату бойынша дүниежүзілік тода Түркияның Анталия қаласында өтіп жатыр. Ұлттық құрама спортшылары блоктық сайыстың арлас жұптық бәсекесінде ең үздік нәтиже тіркеді. Бұл сында ел намысын Андрей Тютин мен Адель Жексенбинова қорғаған болатын. Олар әлем чемпионатына келген 24 команданың арасынан суырылып алға шықты. Ақтық сында Ұлыбритания командасымен жолығып бас жүлдені сарапқа салған. Қазақстандық дуэт 158-де 155 есебімен жеңіске жетті. Осылайша алтын Қазақстан, күміс Ұлыбритания, ал қола Италия спортшыларына бұйырды. Айта кетейін, Тютин мен Жексенбинова жоба бірер күн бұрын ғана оңтүстік Кореяда өткен Азия кубогы кезеңінде де сәтті өнер көрсетіп, қола жүлдеге қол жеткізген болатын. Ол да құрлықтық деңгейдегі алғашқы ірі жеңісіміз саналады. Өте қуаныштымын. Бүгін Анталияда әлемдік аламанның жеңіс тұғырына көк туымызды көтердік. Бұл осы уақытқа дейін төккен теріміздің жемісі деп есептеймін. Биыл екінші рет айтулы додада жүлдеге ілігіп отырмыз. Және ары қарайда осы жеңіс жолын жалғастыруға тырысамыз. Әмір Маймұрадов олимпиадаға барады. Ұлттық құрама қоржынындағы лицензиялар саны тағы біреуге артты. Бұл жолы құзға өрмелеу шебері Әмір Маймұрадов жолдама жеңіп алды. Ол Венгрия астанасы Будапешт қаласындағы іріктеу турнирінде сәтті өнер көрсетті. Желісіміз жылдамдық бағыты бойынша финалға дейін жетіп, соңғысында күміс жүлде иеленді. Ол қытайлық У Пенге ғана есе жіберді. Айта кетерлік, олимпиадаға іріктеу екі кезеңнен тұрды. Біріншісі Шанхайда, екіншісі Будапештте өтті. Олимпиадаға жолдама алу үшін екі кезең қорытындысы бойынша алғашқы жетілікке ену керек. Маймұрадов жалпы есепте үшінші орын иеленді. Айта кетейік, дәл осы спорт түрі 2021 жылы Токио олимпиадасында жазғы ойындар бағдарламасына қосылған болатын. Ол кезде Қазақстан атынан Ришат Хабибуллин қатысты. Ол әмір жазғы ойындарға жолдама жеңіп алған екінші
қазақстандық спортшы атанып отыр. Брейкинг бойынша да олимпиадаға қатысамыз. Будапешт қаласында дәл осы бағыт бойынша лицензиялық жарыс өтті. Бұл сынға Қазақстан атынан Әмір Закіров бағын сынаған болатын. Ол финалға дейін жетіп, ақтық сында Нидерланд өкіліне ғана жеңіліп қалды. Осылайша екінші орынмен аяқтады, сонымен қатар олимпиадаға квотаны да иеленіп отыр. Үшінші орынды Оңтүстік Корея спортшысы еншіледі. Екі іріктеу кезеңінің қорытындысы бойынша Әмір 71 ұпай жинады. Ол Шанхайда 15-ші орын алған еді. Ал Венгриядағы нәтижені қоса есептегенде 6-шы сатыға көтеріліп отыр. Айта кетейік, Брейкинг олимпиада бағдарламасына алғаш еніп отыр. Демек, Закірдің квотасы тарихи жолдама саналады. Ол аталған спорт түрінен Қазақстан намысын қорғайтын тұңғыш спортшы болмақ. Ал ерлік Сертай Азия чемпионатында жүлдеге ілікті. Семселесу бойынша құрлықтық дода Кувейт елінде өтіп жатыр. Қазақстандық спортшы семселесудің сапы бағытында сынға түсіп, қола жүлдеге қол созды. Ол іріктеу кезеңдерінде Иран, Ирак және Қытай спортшыларын айқын басымдықпен ұтты. Ал ширек финалда тағы бір қазақстандық Елмир Әлімжановпен жолығып, жеңіске жетті. Ал жартылай финалда Гонконг өкіліне есе жіберіп алды. Ерлік ұлттық құрамадағы ең жас спортшы саналады. Ол Париж олимпиадасына жолдама алған болатын. Франциядағы жазғы ойындарда командалық жарыста бақ сынайды. Кувейттегі байрақты бәсекенің өзі 27 маусымға дейін жалғасады. Сәйкесінше ұлттық құраманың басқа өкілдерінде жеңіс жолын жалғастыруға мүмкіндік бар. Айта кету керек, осы спорт түрінен 5 жолдама жеңіп алдық және Азия чемпионаты олимпиада алдындағы соңғы жауынгерлік жаттығу саналады. Тағы бір жағымды жаңалық, Иордания астанасы Аман қаласында күрес түрлерінен жастар мен жасөспірімдер арасындағы Азия чемпионаты өтіп жатыр. Жаңа ғана 17 жасқа дейінгілердің нәтижесі белгілі болды. Әсіресе грек-рим күресінде қазақстандық палуандар 1 алтын, 2 күміс және 3 қола жеңіп алды. Атап айтқанда 60 келідегі Шәміл Доспол 2 дүркін Азия чемпионы атанып отыр. Күміске Әділет Тойшы мен Қанапия Еркебұлан қол жеткізсе, Нұрдәулет Құмарұлы, Едіге Төлеутаев және Қанағатбек Данияр өз салмақтарында үздік үштікті түйіндеді. Осының арқасында Алмат Кебіспаев жаттықтыратын Қазақстанның жас классиктері жалпы командалық есепте 3-ші орынға тұрақтады. Марал, менде бар ақпараттар әзірге осындай, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Аслан. Хабарымызды жалғастырсақ. Қытай жасыл энергетика өндірісін кеңейтіп жатыр. Елде әлемдегі ең ірі күн электр станциясы іске қосылды. Оның аумағы 136 шаршы шақырым. Станцияның өндіретін электроэнергиясының жылдық мөлшері 2 миллион электромобильді қуаттауға жетеді. Немесе 9 миллион тұрғыны бар Папуа Жаңа Гвинеяға бір жыл бойы тоқ беруге жарайды. Бұғанға дейін әлемдегі екі ірі күн электр станциясы да осы Қытайда салынған еді. Шығыстағы көршіміз 2060 жылға қарай өндіріс кезінде көмір қышқыл газының мөлшерін нөлдік деңгейге жеткізуге ниетті. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа қосылып болсын.